Олар шақпайды деп ең, қара, талап тастады. Құрып кеткір, бұл қалай болды? Оны істеген ұрғашы аралар. Төменден еркек ара болып көрінді. Тек ұрғашылар ғана шағады. Шаққан жерге бал жағып қой. Бал дейді, не үшін? Иә, кейін жалап аласың. Бәрі жазылады. Бұл табиғи май. Жақпайтын жерім жоқ. Рахмет. Болды, қарызымды өтедім. Тоқтай тұр. Атың кім еді? Дұрыстап таныспаппыз екеуміз. Маугли. Маугли? Маугли. Неткен ғажап есім. Мұндай ғажап есімді қайдан тауып алғансың? Ей! Маугли, тыңда. Мен келесі аптадан бастап қысқы ұйқыға дайындалу үшін қорек жинауым керек. Маған көмектесіп жіберсең қайтеді? Егер менімен қалсаң... Қала алмаймын, адам ауылына баруым керек. Адамдарға не үшін бармақшысың? Басқа малым жоқ, соңыма жолбарыс түсті. Қойшы, оған не керек? Адам баласы болғаным ұнамайды, маған ермей-ақ қойшы. Ай, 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 Маугли, достым, бауырым, індішек. Батырым, кетуге асықпа. Багира маған адамдар ауылына бар деді. О, Багира, мен оны танимын әрине. Оның бір жаман жері бар. Ол тек ережемен өмір сүреді. Бірақ кейбір жағдайларда ережені бұзбай-ақ оны айналып өтуге де болады емес пе? Қатып қалған ештеме жоқ. Қалай ойлайсың? Ол маған адамдарға бар деді. Мен сол жаққа барам. Жарайды. Адам ауылына бармақшы екенсің, солай-ақ болсын. Ендеше мен сені өзім ертіп апарам. Кәне жүр. Кеш батты, тездет. Көрем десең, ешкім де сені жеңбес төселсең, өмірім таң қиын десең. Андағы не? Уайымсыз өмір жайлы ән. Ән деген не? Сен не? Әннің не екенін білмеймісің? Әркімнің өз әні бар. Қасқырлар ән айтпай ма? Білмеймін. Джунгли заңын жатқа айтамыз. Бұл джунглидің асыл заңы. Жерге де көкке де ортақ. Оған бәріміз бағынамыз. Ол бәрімізге де шырақ. Бала, бұл ән емес. Бұл дегенің насихат. Насихат деген не? О, әлі біраз бар. Адам ауылы осы ма? Иә, қызыл гүлден ақ бірден тануға болады. Олар қызыл гүлді жақсы көреді.